Петропавл қаласында қазақша күрестен алғаш рет жас барыс облыстық жарыс өтті. Дүбірлі додада өңіріміздің 13 ауданының мықты палуандары қатысып, өзара мықтыны анықтады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Облыстық жарыста өз шеберліктерін көрсетіп, жеңімпаз атану үшін өңірдің түкпір-түкпірінен 170-ей балуан жиналды. Солардың қатарында Нұрдәулет Жакимов та бар. Өзі туып өскен Жамбыл ауданының намысын қорғауға келген бозбала бұл спорт түрімен 8 жылдан артық айналысады екен. Бұл жарысқа мен 2 айдай дайындалдым мықты. Мен соперниктерім мықты. Жаңа бірінші соперникіммен күрестім. Өте мықты болды күрес. Қазір өзім енді жүлделі орын алам деп ойлаймын. Финалға шығып, бірінші финалда күресем деп ойлаймын. Жалпы 14-тен 19 жасқа дейінгі палуандар 3 жас ерекшелігі бойынша өзара жарысты. Жас барыс атануға үміттенгендер боз кілемде өз жаттығуларының нәтижесін көрсетуде. Жамбас, бүк, қарсыласын майыса лақтыру әдістері доданы тамашалауға келген жұртты ерекше әсерде қалдырды. Дегенмен бұл аталған әдістерді әр палуан қарсыласына орындата бермейді. Өз ауданының намысын қорғауға жиналған мықтылар бір-бірі емес, өйткені бірақ палуан жеңімпаз атанады. Біздің мақсатымыз, федерациясының мақсаты осы балаларға жақсы жағдай жасап, күреспен шұғылданып, жақсы палуандар өсіруге сондай қызмет істеп жатырмыз бүгін. 13 ауданның басын біріктірген палуандар додасының қорытындысы бойынша жеңімпаздар медаль, грамота және де кубоктармен марапатталды. Ал бұл сында топ жарғандар өңір намысын қараша айында Павлодар қаласында өтетін жас барыс республикалық сайысында қорғамақ. Риат Шони, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.